жақта қандай жұмыс істеймін, қалай өтемін, қалай кіремін деп сондайды қаншама ойлап болмаса осы жерде жүрген бауырларыңызға кел-кел, жақсы болады, жұмыс бар, мындай деп көтеріл деп бұлай айтып, сөйтіп Кореяға келдіңіз деп. Кореяға келген соң уже бір 2 ай 3 ай жүрген соң ол көзің ашылды, біле бастадың ананы, мынаны жаңағындай. Сол сияқты көзің ашылып сондай нәрсе болып жатыр да. Мына бизнесте, мына машинаңда осындай көбісі қазір кішкене күмәнданып жатыр. Бірінші істемесең, мысалы сен Корея жаңа Қазақстанда жүрген кезде айтып отырмын ғой, Қазақстанда жүрген кезде Қазақстанда жүргенде өте аламын ба, өте алмаймын ба, не жұмыс болады, мандай деп қанша ойландың. А бірақ соны рисковать етіп істеген едің, Кореяға өтіп жұмыс жасап, қазір үйің жағдайын жасап жатсың, дұрыс па? Сол сияқты бұл да мен жасап жатқан бизнес, мен өзімнің услугамды сендерге де пайда әкеліп жатырмын. Мен айттым ғой, бұл жақтан алып барған машина бізден 800 мың теңге, миллион теңге, енді сіздерге 5000 доллар ондай қалатын ондай жер жоқ қой. Ондай жер болса бәрі қазақты біліп қойып істейді. 2000 доллар болса да ақша ғой, 1000 доллар болса да ақша ғой. Мысалы Қазақстанда жүрсеңдер 100 мың теңге табатын енді, 100 мың теңге тапқан адам табады біздің Қазақстанда. Енді соған қарай менің айтайын деп жатқаным, жаңағы Кореяға рисковать етіп келдіңдер, жұмыс жасап жатсыңдар, енді мынау да тура сондай, осыны бір рет әшейін көріңдер рисковать етіп машинаны. Оны мен апарып беремін ғой, ақшаны алып қашып кетпеймін, апарып беріп әке шешеңе, ағаларыңа болмаса тапсырамын кілтті. Сосын бар уже сендерде қайтадан жаңағындай Кореяға келген сияқты сенім басталады. О, жақсы, пайда бар екен, машинаны апарып берді, маған өте қуаныштымын деп айтады. Соңғы рет осындай видеоларды түсіріп жатырмын. Негізі бәрі өздерінің қолдарында. Тағы да бірінші мәселе жаңағындай ғой, бәрінде іштерінде күмән болады. Күмән, сол күмәнді алып тастасаң да любой нәрсені істеуге болады. Өздерің ойланып көріңдер, жақсылап Қазақстанда жүрген кезде қалай болған Кореяға келу себебі. Енді машинаны тура сондай қазір әркім ойланып жатыр, жібереміз бе, жібермейміз бе, ақшаны қалай береміз, мынандай қыламыз деп ойланып жатыр. Қысылмай бір рет көріңдер, рисковать етіңдер, сосын тура осындай Кореяға келіп жұмыс жасап жатқан сияқты машинаны жіберуге болатын, өздерің көреді. Мен бұл сөзді не үшін айтып жатырмын, сендерге осы нәрсені саналарыңа жетсін. Постоянно қорқақтай бермей, қайта-қайта сұрай бермей, лучше істеп көрген дұрыс деп ойлаймын мен. Вот осы нәрсені мен сендерге айтып жатқаным. Енді Құдай қаласа оның бәрі өздерінің қолдарында. Менің айтып жатқан сөздерім мен өзім жүрегімнен шығады. Өздеріңді байқап жатсыңдар, мен енді үйреніп жатқан, енді видеоға халықтың алдына шығып сөйлеп жатқаным. Адам даже маған комментарийлер жазып отыр, сізге рахмет, сізге осындай деп. Мен сіздер үшін жұмыс істеп жүрмін, мен өзім үшін жұмыс жасап жүрмін, бірақ сіздерге де сіздердің де пайдаларыңды ойлап жатырмын. Если сіздердің пайдаларыңды ойламасам, менің бизнесім болмайды. Неге? Мен только өзім пайдамды ғана ойлап жатырмын. Ондай болса маған кім келеді? Мен өзім де ақша істеймін, сіздерге де ақша тауып беретіндей сондай жолдарын мен көрсетіп жүрмін. Вот сондай. Енді Қазақстанға баратын машиналар, маркалары бізге қазір дәл қазір Капиат, Соната, Хундай Соната, Аванте, Акцент, сосын жаңағы Kia Morning, сосын Chevrolet Spark. Вот основной слой Старекс, енді оны ашасы, олар қымбаттау, ашасы бар адамдар алып жатыр. Осы машиналарды біз қазір бізге жіберіп жатыр Қазақстанға. Сол бір машинадан өлді дегенде 2000 доллар, 1,5 доллар қалады бір машинадан. Грубый есеп бұл. Біздің колесадан, біздің рынктан. Мысалы, біздің рынокта 5000 доллар тұрса, мен бұл мысалға айтып жатырмын, 5000 доллар тұрса,
$5000 бір жақтан алып барған машина $1.5 арзан болады, $2000 арзан болады. Значит, $5000 тұрса, сіз бір жақтан $3000 машина апарасыз. Я мен сіздерге оңай өзіміздің қарапайым қатақ тілмен айтып түсіндіріп жатқаным. Сосын тағы да бізге 2017-ден бастап кіреді. 2018, 2019. Вот. Солар ғана кіреді. Қалған сіздер осы жақсы, мен негізі қалай жұмыс жасап жатырмын, комментарға маған жазады. Бәріне жауап беріп, бәріне жауап беріп үлгермей жатырмын комментарға. Бірақ осындай соларды оқып, осындай видео материалда түсіріп жатырмын. Маған подписка етіңіздер, лайк басыңыздар. Өтініш сіздерден бір өтініш сұрайды. Мен осындай түсіріп, видео түсіріп, корейский машина туралы ақпарат беріп жатқан кезде, сіздерде сізге пайдасы келмесе де, өтініш, бір ғана өтініш жан-жақтарыңызға таратып беру. Осы ссылканы өзіңіздің бауырларыңызға, ағайындарыңызға, класстастарыңызға, группаластарыңызға, коллегаларыңызға таратып беру. Мен соны ғана сұранам. Я, келесі кездескенше, сау болыңыздар. Жақсы.